Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! «Сәтті бинго» бағдарламасына қош келдіңіздер. Арнайы сіздер үшін керемет мүмкіндікті ойнататын боламыз. Сіз тікелей эфирде бізге хабарласып, ішіңіздегі оқиғаларды айтып, нағыз жұлдыз сезінсеңіз болады өзіңізді. Ойынның шарттарын түсіндіріп өтетін болсақ, біздің бағдарламада жеті санды біз айналдырып, кезек-кезек шығаратын боламыз және де сол шыққан сандардағы нөмірге барлығымыз хабарласып, жұлдызымыздың әңгімесін тыңдайтын боламыз. Еш уайымдамай, ұялмай, қызармай, ішіңіздегі, жан дүниеңіздегі әңгімені бізге жайып сала берсеңіз болады. Біз барлығын тыңдағанды ұнатамыз. Сонымен, құрметті көрермендер, біздің жұлдызымыз кім болады екен? Сіздердің рұқсаттарыңызбен біз бастаймыз. Бісміллә деп. Сонымен, біздің бірінші санымыз ол